LiveGood компаниясында Powerline жүйесі бар дедім ғой, яғни бір адамның соңынан тіркеле береді, әр жерден, әр елден. Мысалға, қазір қызық үшін мына сағатты қарап алайықшы. 10:01 Абубакр Моқ дейді. Менде сағат 21:01. Минутына неше адам тіркеледі екен, соны көреміз. Мысалы, мен тіркелгеннен кейін, менен кейін 794 690 адам тіркелген. Менен кейін. Көріп отырсыздар ма? Мысалы, мен тіркелдім 4 айда. Менен кейін 794 000 адам тіркелген. Мысалы, мына осының бәрі тіркеліп, әлем бойынша әр жерден, әлемнің әр түкпір-түкпірінен тіркеліп, аттарды көріп, әртүрлі адам, әр елдің адамдары тіркеліп, матрицаға солдан оңға қарата жүре береді. Сосын уақыт өте келе, менің де кезегім келіп, менің де матрицам туған кезде, мысалы, адам шақырмасам, кем дегенде 2000 доллардай табыс табатын боламын. Енді қазір сағат 2:01 болды, енді обновление жасап көрейік. Интернет енді жай жұмыс жасап тұр. Абдубакр. Қай елдің несі екен мынау? Міне, Қазақстан тіркеліпті ол. 14. Абдубакр мына жерге түсті. Абдубакр деген 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 адам тіркеліпті мысалы. 1-2 минуттың ішінде. Осылай күні түні тіркелістер жүріп жатады. Оның енді барлығы бірден ақшасын төлеп кіріп кетпейді. Күтетіндер де бар, қарай жүреді, көреді деген сияқты. Осылай мен тіркелген кезде ұмытып қалып отырмын қанша болғанын. Қазір енді компанияның өзінде 11 айдың ішінде 850 мыңдай адам болып қалды. Бұл енді сетевой бизнестегі компаниялар үшін рекорд. Бір 11 айдың ішінде 8 миллиондай адам тіркеліп қалып тұр ғой енді. Бұны басқа компаниялар жылдар салып бұндай санға жетеді. Көріп отырсыз ба? Қазақстаннан тіркелген. Қызық үшін тағы бір обновление жасап қояйыншы. Андыбаев. Үндібаев. Үндібаева. Үндібаева. Көріп отырсыз, әр елден тіркеледі минут сайын. Мына кісіден кейін 1, 2, 3, 4, 5 адам тіркеледі. Жер жүзінен тіркеле береді осылай. Мысалы, мынау қандай елдің жалауы екен? Индия дейді, мынау Филиппин, Сомали, көрінбей қалды. Қазақстан өзіміздікі, United States. Тағы бір обновление жасап көрейік. Көрдіңіз бе? Осының бәрі матрица, үлкен глобальный матрица еді, бүкіл әлем бойынша. Сол уақыт маған келген кезде, мен де матрицам туған кезде, мен де қосымша жақсы табыстан шыға аламын. Осы кішкентай де болса информация осы деп көрсетіп тұрған.